ұлы мемлекеттер ешқашан шексіз соғыз жүргізбейді сол себепті ақш әскерін қақтығыс аймақтарынан шығарады кеше ғана америка халқына үндеу жариялаған дональд трамп осы сөзінде тұратын ескертті жалпы ақ башысы елдің әскери ұстанымына қатысты үш негізгі мәселені атап көрсеткен дейді рузельт атындағы ақшты зерттеу қорының директоры Юрий трамп ресеймен арадағы орта және жақын қаштықтағы зымырандарды жою келісімінен шығатынан жеткізді алайда қытай және өзге де елдермен жаңа келісім жасағысы келетінін жасырмады қайткен күнде де ақш әскери технологиялық басымдыққа е болатынын ескертті және үшінші мәселе трамптың айтуынша ақш жалпы зымыранмен қарулануды шектеу келісімін жасауға мүдделі атап айтқанда бұл стратегиялық және жаулап алу қаруына қатысты мәселе иә дональд трамп елдің әскери бағдарламасына өзгерістер енгізетіні айдан анық атап айтқанда сириядағы әскери миссияның аяқталғаны дональд трамп тұсындағы айтулы оқиға бұған өзде де оның пікірінше бұл ақыш әскерінің атқарған жұмысының нәтижесі ирак және Левант лаңкестік ұйымына қарсы күрес бойынша жаһандық одақ жиынында сөз алған содырлардың 100 талқандалған келер аптада ресми түрде жария айтып қалды They can no to содырлар енді мектептерді осында ұстап балалардың санасын теріс пиғылды идеологиясымен улай алмайды ирак және левант лаңкестік үйімінің барар жер басар тауы қалмады содырлар базарларымен қаруынан айрылды. сондықтан қарсылық көрсетуге қауқарсыз шеттен әкеп жаңа содырлар дайындайтын орталығы да жойылды бұның өзі үлкен жеңіс 79 тоғыз қатысу мен өткен бас қосудың алғашқы күнінде ақыш тарапы атқарылған істерін баяндады сондай ақ америкалық әскерді сириядан алып шығудың іс қимылдарын пысықтады We must be in our әскерді аймақтан әкету бұл үлкен маңызға ие тактикалық өзгеріс алайда ол әскери миссияның өзгергенін білдірмейді әскери науқанның құрылымы мақсат міндеті сол күйі сақталады яғни бұны ескі соғыстың жаңа кезеңі басталды деп қабылдау керек әскерді шығару процесі үйлесімде жүргізіледі және сириядағы саяси басымдылық сол қалпы сақталады ақш ауғанстаннан да әскерін шығарады тәліптердің айтуынша бұл процесс тая уақытта жүргізіледі естеріңізге сала кетсек 17 жылға созылған қақтығыстарды тоқтату мақсатында ауғанстан үкіметі тәліптер мәскеуде кездескен еді америкалықтар ақпан айының басынан сәуір айының соңына дейін әскердің жартысын ауғанстаннан әкететінін айтты ал әскердің қалған бөлігі бойынша екі техникалық комиссия тағайындалады оның бірі ақш өкілдері екіншісі тәліптерден құралған осы екі комиссия әскердің қалған бөлігін елден шығару кестесі бойынша жұмыс істейді бұл мәселеге қатысты Ақыш ресми мәлімдеме жасаған жоқ алайда пентагон жазға дейін әскердің жартысын ауғанстаннан шығару жоспарын әзірлеп қойған бүгінде ауғанстанда 14 төрт мың сарбазы бар Түйінде келсек ақш президенті елдің әскери саяси бағдарламасына түбегелі өзгерістер енгізетіні анық ал бұл жоспар іске асама, ол алдағы уақыттың еншісінде